Вагнер жетекшісі Евгений Пригожиннің қаза тапқаны ресми түрде расталды. Мұны Ресейдің тергеу комитеті мәлімдеді. Бұл ұшақ апатынан кейін жүргізілген молекулярлық генетикалық сараптама нәтижесінде белгілі болған. Құлаған ұшақтағы барлық 10 адамның жеке басы анықталды. Еске салайық, Мәскеуден Петербургке ұшқан бизнес жет өткен сәрсенбіде Тверь облысында апатқа ұшыраған еді. Осы оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды.